Жақында Ритц-Карлтон қонақ үйінің конференция залында Алматы Инвест 2017 атты халықаралық форум өтті. Әлемнің 28 елінен 500-ден астам делегат келген бұл шара осымен 5-ші рет өткізіліп отыр. Брифинг бағдарламасында Алматы қаласына инвестиция тартудың маңыздылығы мен тиімділігі сөз болды. Мінекей, бүгінде қазақ киносы жұрт назарында. Ал осы форум арқылы біз Алматы қаласының әсем келбетін шетелдік әріптестерімізге паш етіп, нарықтық стандарттарға сай қаржыландыруды алға қойып отырмыз. Форумда жинаған білім тәжірибе негізінде кинокомиссия құруды көздейміз. Оны құрудағы басты мақсат шетелдік кинокомпанияларға елімізде кино түсіру үшін оңтайлы жағдай жасау. Бұның барлығы шетелдік кәсіпкерлердің қызығушылығын арттырады деген сенімдемін. Алматының тамаша табиғаты кино өндірісін дамытуға күшті негіз. Бұл елімізде туризм саласын дамытып қана қоймай, отандық киноиндустрияның сапасын арттыруға септігін тигізеді. Осы саланың майталмандары Алматыда өткен форумға арнайы ат басын бұрып, отандық киномыздың болашағы зор екендігін тілге тиек етті. Қазақ киносының болашағы зор, Алматыда жиі болам. Сондағы байқағаным қала тұрғындарының білімге деген құштарлығы. Осылайша, кино түсіруді таза өнер туындысы ретінде дамытуға болады. Оның үстіне, мемлекеттік цифрлы Қазақстан бағдарламасы да осы шығармашылық бағытқа қаржылай демеу бола алады деген сенімдемін. Осының барлығы Алматы қаласын болашақта әлемнің кино өндірісінің лидеріне айналады деген сенімдемін. Осындай зор мүмкіндіктерді сақтап қалып, одан әрі дамыту үшін арнайы кино-кеңес құру жайлы да ұсыныс болды. Себебі, кино-кеңес бұл тәуелсіз ұйым емес. Мемлекеттің қарауында болады. Яғни аталған кеңесті мемлекет қаржыландырады. Тағы бір айта кетерлік жайт, бұл бірлестік халықаралық кино кеңесшілерімен тығыз байланыста болады. Бізде бұл жағынан айтарлықтай тәжірибе бар. 1934 жылы Алматыда алғаш кинохроника студиясы ашылып, көркем, деректі, анимациялық фильмдер түсіре бастайды. Осылайша, қала Орталық Азиядағы деректі кино түсіру лидеріне айналды. Соның бір мысалы, мына 21-ші ғасыр Fox және Астана Film Found киностудиясының бірлесе түсірген кино туындысы. Қазіргі таңда Алматыда батыстық стандартқа сай киномаркеттерді іске қосу, билеттердің бағасын реттеуге байланысты тұшымды ойлар ортаға салынды. Алайда, шетелдік мамандар қазақ кино өнері жайлы жақсы пікірде. Менің өзімде бірнеше деректі фильмнің продюсерімін. Мысалы, 2015 жылы біз Совет одағының қазақстандық қаһармандары атты дүние түсірген болатынбыз. Былтыр халықаралық универсиада жайлы бейне ролик түсірдік. Егер отандық экрандық шығармашылық туындылар әлеуметтік проблемаларды қозғаса, ондай фильмдер әрқашанда жоғары сұранысқа ие болатынына сенімдімін. Қазақ фильм киностудиясы халықаралық Art Energy Алматы сынды байқауы ұйымдастырылатын жалпы қазақ театр және кино өнерінің отаны Алматыда фильм өндірісін қаржыландыру мәселесін алға қоятын осындай форумның өтуі өз нәтижесін береді деген сенімдеміз.